Сәлем қыздар, бүгін біз пельмен бауырсақ немесе түшпәрә дайындайтын боламыз. Бізге керекті заттар: ұн, ертілген сары май, жылы су, бір жұмыртқа және де тұз. Ең алдымен жылы суымызды қосамыз. Содан соң ертілген 125 грамм сары майымызды қосамыз. Бір жұмыртқа, бір ас қасық тұз, жақсылап араластырамыз. Шетінен ұнымызды қосып отырамыз. Жұмсақ әдемі қамыр дайындайтын боламыз. Қамырымыз дайын болғанға дейін начинкасын дайындайтын боламыз. 5-6 картоп және де қуырылған бір дана пияз, дәміне қарай тұз, бұрыш. Жақсылап езгілеп пюре дайындайтын боламыз. Қамырымыз 20 минут көлемінде демалды. Қамырымызды бастырып 2 бөлікке бөлеміз. Қамырымызды жайып аламыз. Пельменнің қамыры секілді дәл солай жайып, дәл солай кесіп аламыз. Ортасына пюремізді салып, жақсылап түйіп аламыз. Қызып тұрған майымызға пельмен бауырсақтарымызды салып, жақсылап қуырып аламыз. Ас болсын қыздар, өте дәмді, жасап көріңіздер.